баласының өзі. Әкем неге келмейді, мен әкеме шипен қылам деп. 70 жастағы Каматан Тоқтамұрат немересінің сөзін еске алып жылады. Қария шыңжыңдағы ұлы Қарапаның қазір қайда екенін білмейді. Оның білшілерде солғаны жайлы жалғыз хабар жеткен. 35 жастағы композитор ұлы шыңжыңдағы орта мектепте әдебиет пәнінен сабақ берген, қазақтың әңгілерін жинақтап сайт ашқан. Телефоннан хабарласпай қалғысын, біз баладардан, біз мынаның аты Қарапа ғой, біз өзіміз Абақ деп қоятынбыз. Абақ хабарласпады ғой, бұл қайда Абақ? Телефон сөйлес қойып ем, мен бір рет қайтармады көп күн деп сөйтіп қойып ем. Әгі сол жердегі баладар айтты, одарды бір қызметке бөлген екен, сол қызмет істеп жатыр, мен алаңдайды деп одар сөйтіп жасырды ғой менен. Сөйтіп жасырды, соның кейін бастапта біраз сеніп жүргенмін мен. Содан төрт айдан асқа таяғанда тіпті біз шыдамай соның кейін арыз бердік қой. Шешесі оған қандай айып тағылғанын да білмейді. Қытайдағы туыстарымен байланысса да ұлы туралы мардымды мәлімет ала алмайды. Шыңжаңдағы жақындары ашылып сөйлесуден қашқақтайды. 14 желтоқсанда Атажұрт жастары бірлестігі кейінгі кезде Қытайда мұсылмандарға қысым қайта күшейгенін айтты. Ұсталып жатқандар арасында руханият адамдары да бар. Ұйым өкілінің сөзінше биылдың өзінде Шыңжаңда қазақтың кемі жеті ақын жазушысы мен сазгері ұсталған. Жиынға келгендер шарасыздық танытып отыр деп Нұрсұлтанды сынады. 2017-те басталған сол қандастарымызға жасалған жалпы Қытайдағы мұсылман ашылыққа жасалған қысым 2019-дың аяғына таман кішкене сейілдегендей болатын. Кейінгі 2019-да біраз қазақтар елге оралды, бірақ пандемияға байланысты қайтадан шекара жабылды. Міне содан бері қазір бұл Қытайда қазақ мәселесі басылды деп айтуға келмейді. Қытайдағы түркітілдес халықтардың қысым көріп отырғаны 5 жылдан бері айтылып келеді. Миллиондаған азылт өкілі саяси лагерлерге қамалып, жүздеген адам түрлі айыппен ұзақ жылға сотталды. Батыс елдері мұны геноцид деп танып, Қытайға санкция салған. Reuters агенттігі бүгін 14 желтоқсанда Пекиннің Шыңжаңдағы терроризммен күрес саясаты бойынша жиын өткенін хабарлады. Шыңжаң ұйғыр автономиялық өлкесі үкіметінің өкілі батыс айыптауларын жоққа шығарды. Қытайдағы Шыңжаң ешқашан санкциядан қорққан емес, себебі одан еш пайда жоқ. Қытайдың ежелден келе жатқан бір мақалы бар ғой, отпен ойнаған күйет дейді. Біз күшке негізделген саясатпен, қорқытып үркітумен, ақш пен батыстағы Қытайға қарсы алаяқтық әрекеттермен батыл әрі берілместен күресеміз. Қазақстанда Қытайдағы туысының қамалып хабарсыз еткенін айтатындар көп. Олар президент пен үкіметтен арша түсуді сұрайды. Мұндай үндеулерді Нұрсұлтан жауапсыз қалдырады. Қазақстан билігі Шыңжаңдағы мұсылмандар мәселесін Қытайдың ішкісі деп санайды. Аян Қылмұрат, Азамат Жанқатов, Азат Ньюс.